Украина хавсызлы хезмәте полковник Александр Хариберушның өлдірувінде шәкленген шахысны яқалады. Терактны диверсант қадын тешкілі әтті. Дағма Донецкілі бұны хезмәтнің башы Василий Грицак білдірді. Видеоны зарет камераларындан кадрларыны костырды. Оларда қадынның автомобиль астына минаны қойғаны көріне. Біраздан әсе патлав әлетіні ішлеттірі. Қайдеткені КБС бұл тақиқатчылар баяғы ішіні бежерді шекленгеніні незарет әтілген территорияға чықарып, Одессада яқаладылар. Шерге биометрик паспортына алмаға келді. Ишіні япқаны үшін 15 бин долларына әлді әтті. Донецк вереті СБУ идаресіні контр истихбарат болюгі Реберінің муавіні полковник Александр Хариберуш бусіне мартның 30 бірінде әләк олды. Фаджа Мариупольді юз берді. Машнасы радиоконтролі магнит мина сандан патлада. Біз ялыны стеракта шекленген инсанны тұтмадық да, бұнын айта білгенімізден да ада чоқ білеміз. Бұқадын МГБ ДНР-де арекет әткен мақсус амилиатлар меркезіне кірейді. Бұ меркез Русия Федерациясындан өденле. Ве бұны айтмақ үшін бұтын диллелеріміз бар. Тақиқат арекетлері девам әте.